Асығың алшысынан түссін. Дәл осындай атаумен Астана қаласында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында асық атудан республикалық турнир өтті. Іс-шара байланыс және ақпарат қызметкерлері күніне орай ұйымдастырылған. Жарысқа 8 команда қатысты. Қазақстан ұлттық арнасы мен Астана телеарнасы, Егемен Қазақстан акционерлік қоғамы, Казахстанская правда, Қазақпарат, бас редакторлар клубы және орталық коммуникациялар қызметінің құрама командалары өзара бақ сынасып, көпшілік алдында ептілігі мен көшбасшылық қасиеттерін көрсете білді. Турнир қорытындысы бойынша Астана телеарнасы жеңімпаз болды. Бұл іс-шараның мақсаты қазақ ойындарына, ұлттық ойындарды дамыту, оны үгіттеу, насихаттау болып табылады. Өздеріңіз білесіздер, асық ату ойыны өте ерекше бір ойын қазақ мәдениетінде. Өйткені оны 6 жастан 60 жасқа дейін ойнайтын адамдар бар. Бұл жерде ешқандай бағанағы жас немесе бағанағы әлеуметтік жағдайға байланысты шегерімдер жоқ.